Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге майсөк рецептімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Ең алдымен осындай қуырылған тарын алып, бірнеше рет суға салып жуып аламыз. Жақсылап жуып алып дайындайтын боламыз. Осындай сүзгіштің көмегімен 5-6 рет жуып аламыз. Осылайынан соңғы суымыз осындай мөлдір болу керек. Өзі осы ыстық суға жуылғаннан кейін ол біраз ісінеді. Енді жақсылап жуып алған соң, осы тарымыздың үстіне ыстық қайнаған сүтті құямыз. Одан кейін бетін 20 минутқа жауып қойып қоямыз. Жасау жолы өте оңай, өте дәмді, өте пайдалы. Сонымен қатар видео рецепт ұнаса, менің каналыма тіркеліп, осы видеоны достарыңызбен бөлісіп қойыңыз. 20 минуттан кейін тарымызды жақсылап араластырып, матаның үстіне жарты сағатқа, болмаса 40 минутқа жайып қоямыз. Одан кейін 40 минуттан кейін тарымызды ыдысымызға салып, үстіне қант қосатын боламыз. Қантты өз қалауларыңыз бойынша, мен өзім аз ғана қостым, қатты тәтті болғанын қаламаймын. Одан кейін бөлме температурасындағы сары майды қосып, жақсылап қантты барлығын тарыны жақсылап араластыратын боламын. Осылай араластырып болған соң, ыдысқа салып төңкеретін боламын. Осындай ыдысқа, пиалайға, кез келген домалақ ыдысқа қолдансаңыздар болады. Осылайынан өте жылдам, дәмді болып шығады. Жасалу жолы оңай. Үйіңізде жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін қарағаныңызға рахмет. Баршаңызға ас болсын.